Оқуға келген студент оқымайды ғой. Шын айтам. Мен осыдан 10 жылдан астам бұрын Құран ілімдері дейтін кітап жаздым. Қазір, Аллахи биллахи, осы жерде отқан 99% сол кітапты оққан жоқ. 5-6 рет емес, толық. Оқыдыңдар ма? Толық бастан аяқ оққан адам қол көтерсінші, сыйлығым бар. Толық бастан аяқ. Мұсылмансыңдар ғой, Алланың алдында өтірік айтпаңдар. Қол көтеріңдер. Білесіңдер ме, қазақ тілінде кітап почти жоқ. 10 жыл бұрын мен көз майым тауысып, денсаулығымды беріп жаздым соны. Осылар оқысыншы деп, бір оқымайды. Ана бір психологтардың, ананың ішінде жоқ емес нәрсе жоқ ол кітаптың ішінде. Мен бүкіл анау тарихтағы Заркаши, Итқани, Ибн Хажар бүкілінен сүзіп әкеліп қаймаған алып бердім да сол жер. Ол жерде тәпсірге қатысты өте көп бет арнадым. Тәпсірдің түрлері, Құран аудармасына қатысты көп материал бердім. Өкінішті.